Жаңа Қазақстандағы жаңадан қолға алынған бастама. Ұлттық қордан 18 жасқа дейінгі балаларға алғашқы төлем түсе бастады. 2000-нан астам азамат шаналаңдатқан мәселе шешілді. Сүт безінің қатерлі ісігіне шалдыққан теріскейлік әйелдерге тегін дәрі қайта таратыла бастайды. Заңмен жазаланатын затты келелеп сатпақ болған. Петропавлда есірткі саудасымен айналысқан қылмыстық топ құрықталды. Бүгіннен бастап ұлттық қор балаларға жобасы аясында 18-ге толмаған ұл-қыздарға түскен қаражатты тексеруге болады. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингіде айтылды. Еске сала кетейік, мемлекет басшысының тапсырмасымен құрылған ұлттық қор балаларға жобасы биыл 1 қаңтардан іске қосылды. Инвестициялық табыстың 50% жыл сайын кәмелет жасқа толмаған барлық балалар арасында бөлінетін болады. Әр балаға жыл сайын 100,5 доллардан түсіп отырады. Осы ұлттық қор бағдарламасының ең басты мақсаты ол жас өспірімдерге, жас ұрпақтарға қолдау беру. Осы ұлттық қордың қаражатын келешекте 2 мақсатты қолдануға болады. Ол тұрғын үй жағдайын жақсартуға, немесе жоғары оқу орында оқуға тек қана Қазақстанда емес, және шетелде де алуға болады, оқуға болады. Ал ата-аналарға немесе заңды уәкілдерге осы балаларымыз ұлттық қордың алушысы болу үшін деп ешқайда жүгінуге қажеті жоқ. Ол автоматты түрде рәсім автоматты түрде өтеді. 18-ге толған жас жиналған ақшаны үй алуға жұмсағысы келсе, онда баспана Қазақстан аумағында болуы қажет. Бала кәмелетке толмайынша қаражатты шешіп алуға болмайды. Қайтыс болған жағдайда ұлттық қор төлемі тоқтатылады. Мұндай жағдайда мұрагерлік бойынша жақындарына беріледі. Есеп шоттағы ақша бала кәмелет жасынан асқаннан кейін 10 жыл бойы сақталады. Қаражат талап етілмеген жағдайда сол адамның зейнетақы шотына аударылады. Қазақстандықтар өзінің балаларының шотын тексере алады. Ол үшін enpf.kz сайтына, немесе егов сайтында, немесе мобильдік қосымша арқылы өзінің балаларының ЖСН-дарын жазып, сонда қанша қаражат түскенін байқауға болады. Ал егер 18 жасқа толып кетіп, 18 жасқа толып осы қаражат түскен кезде балалар кәмелетке жасқа толған уәкілетті операторларға, ол бізде Қазақстан бойынша уәкілетті операторлар болып табылатын Қазпочта және екінші деңгейдегі банктер сонда өтініш беріп осы қаражатты алатын болады. Осы орайда өңір тұрғындарының пікірін білуді жөн көрдік. Біреу бұл бастаманың барына разылығын білдірсе, енді біреу тіпті бұндай жобаның барын білмейді екен. У меня трое здесь учатся. Өзім көп балалы әкемін. Үш балам да мектепте оқиды. Кенже мәлік кішкентай. Шынымды айтсам, бұндай жоба туралы естімеппін. Ну вот идем внука со школы встречать. Немеремізді мектептен қарсы алуға бара жатырмыз. Ұлттық қор жобасы туралы әлеуметтік желіде көрген болатынмын. Бұл бастама мақтауға тұрарлық. Если программа будет действовать, ну это только время покажет. Бағдарламаның тиімділігін уақыт көрсетеді. Кез келген жағдайда балаларға қолдау қажет. Қазір кішкентай болғанымен қалай өсіп кеткен байқамайда қаласың. Бұл жинақ балаларға болашақта көп пайдасын тигізеді деп үміттенемін. Айта кеткен жөн, жоба алғашқы жылдың өзінде ел бойынша 7 миллионнан астам баланы қамтиды. Гүлден Сембаева, Шерни Азиманов, МТРК. Облыс бойынша халыққа 52 медициналық ұйым қызмет көрсетеді. Оның ішінде мемлекеттік 27, қалғаны жеке меншік. Өңір бойынша оған тіркелген халық саны 544 мыңнан асып жығылады. Өткен жылдың соңында 2024 жылға жаңа жеткізушілердің сатып алу конкурсы өткізіліп, нәтижесі шығарылды. Өңірлік өзі комиссия бар. Комиссия мүшелері оны қарастырады. Конкурсқа мысалы басқа жаңа жеткізушілер келетін болса, олардың биылғы жылғы бір жаңашылдығы сол жаңа жеткізушілердің жұмыс орнын, олардың мысалы базасын тексеріп, қандай жабдықтарын тексеріп, содан кейін ғана оларды жаңа мына конкурсқа қатысуға мүмкіндік берді. Соның ішінде биылғы қорытынды бойынша биылғы жылы 24-ші жылға бізде қазіргі кезде 52 жеткізуші бар. Әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры жыл сайын медициналық ұйымдарды қаржыландырады. Биыл тараптармен 72 миллиард теңгеге шарт жасалған. Сондай-ақ қаңтардың 25-26 күндері Астана қаласында әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының филиалдары арасында конкурс өтті. Оған 20 филиал қатысқан. Бірнеше ұйымның ішінен облыс мамандары топ жарып 1-ші орын иеленді. Гүлден Сембаева, Шерни Азиманов, МТРК.
Юлия Хайдобина 2020 жылдан бері онкология дертімен күресіп келеді. Нәзік жандаға сүт безінің қатерлі ісігі деген диагноз қойылған. Тиісті сәулелі терапия алғаннан кейін денсаулығы оңала бастапты. Жағдайды бір қалыпта ұстау үшін ақ халаттылар ісікке қарсы гормоналды диферилин препаратын тағайындаған. Он необходим женщинам репродуктивного возраста. Бұл дәрі репродуктивті жастағы әйелдерге арналған. Іске қарсы препараттар көп жағдайда гормонға тәуелді болып келеді. Бұл дәрі метастазаның жайылып кетуінің алдын алады. Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігінің нөмір 75-ші бұйрығына сәйкес бұл дәрі тегін берілуі керек. Бірақ өткен жылдың соңында енгізілген өзгерістер бойынша тізімнен алынып тасталған. Содан бері Юлия Хайдобинаның қолы бұл дәріге жетпей келеді. После корректировки Өзгеріспен реттеулерден кейін бізде айтарлықтай қиындықтар туындады. Препарат болған күннің өзінде бізге бермеді. Емдеу құжаттары бойынша біздің толық құқығымыз бар. Қанша жүгіріп дәлелдеп көруге тырыссақ та қол жеткізе алмай келе жатырмыз. Юлия Хайдобина диферилинді өздігінен сатып ала алмайды. Өйткені ол қаладағы дәріханаларда жоқ. Әрі дәрінің бағасы да арзан емес. Қажетті дозаның бағасы шамамен 160 мың теңгені құрайды. МТРК редакциясы денсаулық сақтау министрлігіне ресми сауал жолдады. Хатта дәрі-дәрмекті тоқтатудың себебін сұрадық, алайда кері байланыс ала алмадық. Мәселені шешуге парламент сенатының депутаты Әсем Рахметова да Блексованы кіріскен еді. Ол бұл сұрақты сенат отырысында көтерген екен. Нәтиже бар. Препарат қайтадан тізім қатарына қосылмақ. Министрліктегілер түйткіл жүйедегі ақаулықтан туындаған деп түсіндірген. Осы орайда айта кетейік, қазіргі таңда облыстық онкологиялық диспансерде сүт безінің қатерлі ісігі бойынша 2276 азаматша есепте тұр. Ақжүз Мұқатай, Александр Янсын, МТРК. Петропавлдағы мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығының аумағында жұмыс қызған. Мұнда бірнеше арнайы техникамен қолдарына күрек ұстаған адамдар автодромды қардан тазалап жатыр. Жаңа жылдан бастап бұл іспен өзге мердігер айналысады. Работы ведем ежедневно. Тиісті жұмысты күнде жүргіземіз. Оған бір трактор бекітілген. Ол үнемі автодромда тұрады. Сынақ тапсырылмайтын күндері жүк тиегішті пайдаланып, жиналған қарды кесте бойынша шығаруға тырысамыз. Аумаққа, көктайғаққа қарсы құм мен тұзда шашылады. Бізде қолмен жұмыс істейтін 3 адам бар. Жалпы өз міндетімізді абыроймен орындап жатырмыз деп айталам. Автодромды қардан тазалау мәселесі бекерден бекер көтерілген жоқ. Бұрынғы мердігер өз ісіне жүрдім бардым қарапты. Салдарынан аумақ ақ ұлпаның астында қалған. Бұл емдихан тапсырушы адамдарға қиындық келтірген екен. Яғни жүргізуші куәлігіне келген жандар сынақтан сүрініп отырған. Не видно, полож. Жолақтар көрінбейді, ал дөңеш жерді мұз басқан. Мұндай жағдайда емтиханды бірінші былай тұрсын, үшінші мүмкіндікті де тапсыра алмайсың. Бізден 5-6 адам барды. Олар енді сынақты қар еріп, барлығы анық көрінетін көктемге қалдырып отыр. Мынадай шарт барын айта кетейік. Егер адам автодромда 3 рет сүрінсе, теориялық емтихан жойылады. Екінші мәселе орталықта тіркеменің болмауы. Орталық мамандары мәселеден хабардар. Қазір көпшіліктің талқысына түскен түйткіл шешіліп жатыр. Бұған қоса автодромға қосымша жабдықтар сатып алыныпты. Бұны практикалық емтихан тапсырушы адамдар біле жүруі тиіс. Қазіргі таңда қыс мезгілі, қар жауып отыр. Кейбір жерлерде жол белгілері көрінбейді. Ол жерлерге біз арнайы жол белгілері бар екенін білдіретін дорожный конус дегендерді сатып алып, соларды орнатып қойып қойдық. 30-ға жуық біз сондай жол белгілерін көрсететін конустарды орнаттық. Статистикалық ақпармен бөлісі, қазір орталықта күніне 15-20 адам емтихан тапсырады. Солардың 3-4-і ғана жүргізуші куәлігін алады екен. Байболат Бектемірұлы, Вадим Мударисов, МТРК. Есірткі саудасымен айналысқан топ қолға түсті. Елордадан Петропавлға аса ірі көлемде марихуана мен гашиш жеткізіп таратумен айналысқан 8 ел азаматы құрықталып отыр. Өткен жылдың басында есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл қызметкерлері Астана қаласынан Петропавл қаласына есірткі заттарын жеткізген қылмыстық топ туралы ақпаратты алды.
Мамыр айында осы қалаларды қылмыстық топты анықтау бойынша арнайы операция жүргізу кезінде топты басқарған адам және 7 қатысушы ұсталды. Саудаларын бірнеше айдан бері дөңгелетіп келе жатқан күдіктілерді ұстау кезінде 50 келіге тарта аса ірі көлемдегі есірткі тәркіленіп алынды. Оның 81 граммнан астамы гашиш. Гранулированное вещество черного цвета, от которых исходит специфический запах. В пакете номер 3 также находится вещество растительного происхождения зеленого цвета. Специфический запах конопли исходит. Қазіргі уақытта қажетті тергеу әрекеттерімен сараптама жұмыстары аяқталды. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 262 бабының 1-ші мен 2-ші және 297 баптың 3-ші бөлігі бойынша қозғалған іс материалдары сотқа жолданады. Ақжүніс Мұқатай облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Теплоэко компаниясы жоғары дәрежелі тазартылған кварц құмына негізделген энергия үнемдегіш жылытқыштардың ресейдегі жалғыз өндірушісі. Эко жылу орыс пешінің принципімен жұмыс істейді. Тез қызады, жылуы ұзақ уақытқа сақталады. Термостаттың тұтыну қуаты тәулігіне 2,5 киловатт құрайды. Жылытқыш ауаны құрғатпайды және оттегі шығындалмайды. Отқа төзімді. Теплоэко жылытқышын таңдаңыз. Жылытқышты Петропавл қаласы, Бостандық көшесі 78-ші үй мекен жайынан сатып ала аласыз. Телефон +7 707 343 6282. Ұзақ мерзімге кепілдігі бар. Жылытқышты қосып, ұмытып қалдырсаңыз да ештеңе болмайды. Ресейде 100-ден астам дүкенде сатылады. Халық кеңесі мүшелеріне қатысты сот үкімі өзгеріссіз қалды. Естеріңізге сала кетейік, өткен жылдың басында Петропавлда бір топ адам қаладағы оқу үйлерінің бірінде жиын ұйымдастырып, сепаратистік әрекетке барды. Осылайша, олар мемлекет қауіпсіздігіне нұқсан келтірді. Айрандай ұйыған елдің берекесін қашыруды көздегендер жазасыз қалмады. Ұйым басшысы 9 жылға сотталды. Ал қалған 3 серіктесі 7 жылға бас бостандығынан айырылды. 31-ші қаңтар күні облыс орталығында қылмыскерлердің апелляциялық шағымы қаралды. Отырыс қорытындысы бойынша Петропавл қалалық сотының үкімі өзгеріссіз қалды. Өткен жылы солтүстік қазақстандық жасөспірімдер 39 қылмыс жасаған. Оның 17-сі колледж студенттері. Жастардың арасында болатын өрескел әрекеттердің қалай алдын алуға болады? Бұл мәселе тәртіп сақшылары мен педагогтердің бас қосуында талқыланды. Оқуға түскен бірінші курс студенттерінің барлығы бейімделу кезеңінде автоматты түрде колледжішілік есепке қойылады. Девиантты және аутодеструктивті мінез құлыққа бейім жастар құқық бұзушылықтардың алдын алу жөніндегі комиссияның шешімімен тәуекел тобына кіреді. Бүгінде олардың саны 242 адам. Қалалық полиция басқармасында 20 адам есепте тұр. 2021 жылдан бастап бүгінгі күнге дейін облыста есірткі таратып, оны жарнамалаған үшін 15 оқушы мен студент жазаға тартылған. Оның 12-сі бас бостандығынан айыру орындарында жазасын өтеп жатыр. Кездесу нәтижесі бойынша кәмелеттік жасқа толмағандар мен оларға қатысты құқық бұзушылықтың болдырмау бойынша шаралар әзірленді. Осы бағыттағы жұмыс ұдайы түрде жүргізіледі және полиция департаментінің басшылығының қадағалауында болады. Ювеналдық полиция қызметкері Динара Мұқанова жасөспірімдер арасында жиі кездесетін заң бұзушылықтардың бірі ұрлық дейді. Былтыр мұндай 5 факті анықталған. Сондай-ақ қорқыту бойынша 2, алаяқтыққа қатысты да 2 факті тіркелген. Обратите внимание на учащихся, не посещающих занятия. Бала сабаққа келмей жүрсе, бірден себебін білу керек. Жүріс тұрысын бақылап отыруға жет. Әсіресе жатақханада тұратын жастар назарда болған жөн. Полицейлер педагогтермен осындай сипаттағы кездесулер өткізу жасөспірімдер арасында болатын қылмыс санын азайтуға ықпалын тигізеді деген ойда. Мадина Қаби, облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Жазушы драматург жерлесіміз Сәкен Жүнісов көзі тірі болса, биыл 90 жасқа толар еді. Дарында тұлғаның өмір және еңбек жолы бүгін облыстық кітапханада өткен жиынға арқа болды. Еңбек ардагері Тілек Абдрахманов Сәкен Нұрмақаұлының қоғам мен әдебиетке сіңірген еңбегі зор дейді. Облыстың шығармашылық мүмкіншіліктері өте көп. Соңғы егер оқыған болсаңдар, облыстық газетте бірнеше газет қатарынан Ақан Сері жөнінде оның шығармасы жарияланды. Оны оқу керек еді.
сосын драматургия саласында да көп еңбек сіңірген адам. Сосын үкімет пен партияның бар кезінде ертеде саясатта біраз еңбек еткен адам. Енді бүгін күні халық еске алып 90 жасын өткізейін деп жатыр. Ол кісінің артында қалдырған мұрасы көп, жастарға өнеге, үлгі. Сәкен Нұрмақаұлы шыншыл адам болды дейді. Жазушы, журналист Жақсыбай Самрат. Сәкен сері творчество шығармашылығын алдымен өлеңнен бастаған. Бірінші өлең кітаптары шыққан, содан кейін прозаға ауысқан. Проза бойынша Жапандағы жалғыз үй деген романы өте сәтті шықты, өте айғайлы да болды, даулы да болды. Өйткені себебі тың көтеру жылдарындағы жағдайларға байланысты айтылды ол, ол романда. Сонда ол Сәкен Жүніс бағамыз ресми саясаттың тапсырмасынан шығып кетіп, біраз ол кісіні қудаланды да сол кітап үшін. Сәкен Жүнісов кино саласында да еңбек сіңірген. Ол Абылайхан кино сценарийінің авторы. Осы Абылайхан туралы шығармасы оның Абылайхан туралы кино сценарий жазуына алып келді. Және бұл Абылайхан кино сценарийі Абылайхан туралы түсірілген кинолардың жалпы сериялардың ең алғашқы бастамасы болып табылады. Жазушы балаларға арнап әңгімелерді жазған. Байболат Бектемірұлы, Мадина Қаби, Вадим Мударисов, МТРК. Міржақап Дулатов, Ахмет, Байтур Сынов, Сакен Сейфуллин и Маджан Жумабаев приговорены к смертной казни. Қазақ үшін аянбай тер төккен зиялылардың еңбегі тағы бір еске алынды. Шынайы образдар мен жүректен шыққан сөздер. Осының барлығы бүгін Петропавлдағы Назарбаев зияткерлік мектебінің қабырғасында бастау алған арт-фестивалде тоғысты. Дәстүрлі шараға айналған сайыс түріне 7 мен 12 сынып аралығында білім алып жатқан оқушыларға қатысуда. Негізгі бұл шара біздің мектебіміздегі оқушылардың қосымша алған білімдерінің нәтижесін көретін сәт. Яғни оқушылар түрлі үйірмелерге, жоқтарға, секцияларға барған жұмыстарының нәтижесін осы жерде көрсетеді. Бұл біздің мектептегі шаңырақтар жүйесінің арасында өтеді. Биылғы жылы біз еліміздің, халқымыздың өмірінде орын алатын тарихи тұлғалардың мерейлі тойларына арнадық. Барлығы 11 топ. Алғашқылардың бірі болып сахнаға шыққан жалын шаңырағы. Олар алаш зиялыларының ағарту саласына, қазақтың сауаттануына қосқан үлестерін сахналады. Сол кездегі ұлтымыздың оның ішінде жастардың жанайқайын келген көрерменнің жүрегіне жеткізгендей болды. Тіпті заманауи әуен қосып, қойылымға ерекше әсер берді. Еңбекші Қазақ газетіне Сәкен бауырымыздан қазақтарды қазақ деп атайды. Өз қателігімізді түзеп атты, мақала жазыпты. Жалпы әр топтағы ұл-қыздың саны 40-тан 60-қа дейін барады. Кейбірі спектакльдің өзінде бой көрсетсе, қалғаны ән мен жарыққа жауап береді. Фестивальдің өзі 2 күнге созылмақ. Бүгін 6 топ өнер көрсетсе, 5-еуі ертең шығады. Ақжүніс Мұқатай, Вадим Ударисов, МТРК. Ауа райының демеушісі энергия тиімді жылытқыштарды өндіруші Теплэко компаниясы. Теплэко компаниясы жоғары дәрежелі тазартылған кварц құмына негізделген энергия үнемдегіш жылытқыштардың Ресейдегі жалғыз өндірушісі. Эко жылу орыс пешінің принципімен жұмыс істейді. Тез қызады, жылуы ұзақ уақытқа сақталады. Термостаттың тұтыну қуаты тәулігіне 2,5 киловатт құрайды. Жылытқыш ауаны құрғатпайды және оттегі шығындалмайды. Отқа төзімді. Теплэко жылытқышын таңдаңыз. Жылытқышты Петропавл қаласы, Бостандық көшесі 78-ші үй мекен жайынан сатып ала аласыз. Телефон +7 707 343 6282. Ұзақ мерзімге кепілдігі бар. Жылытқышты қосып, ұмытып қалдырсаңыз да ештеңе болмайды. Ресейде 100-ден астам дүкенде сатылады.